Қызылордада былтыр ғана күзде берілген автовокзалда қазір бір ғана күзетші отыр. Қала күнінде облыс әкімі Қырымбек Көшербаевтың өзі келіп құттықтап ашып берген сапар жайдың жұмысы жүрмей тұрған сияқты. Халық жоламай автобустар бармай қойған бекеттің жағдайын әріптесім Абай Нұржанұлы біліп қайтқан еді. Солтүстік аймақтарда қарым-қатынасты қамтамасыз ететін қалааралық осы сапар жайлардың іске қосылуы халықтың жаңағы сұранысына сәйкес жақсы қызмет жасайды деп ойлаймын. Өмір деген ұлы көш дейді, бізде бабаларымыз айтады ғой. Сондықтан осы көшіміз көшелі болсын. Жаңағы осы сапаржайдың қызметкерлері елмен халықпен жақсы жұмыс істесін. 27 қыркүйек 2016 жылы Қызылорданың қала күнінде салтанатты түрде ашылған көлік вокзалына облыс әкімі Қырымбек Көшербаев осылайша сәттілік тілеген еді. Жаңа сапаржайдың жұмысына үмітпен қараған тек әкім емес, халық та бір кісідей қуанған. Алайда қаланы солтүстікпен байланыстыратын сапаржайда бүгінде аудандарға жолаушы тасымалдап жүрген бірде-бір автобус жоқ. Бастапқыда қоғамдық көліктер қатынағанымен бұл жер мүлде тиімсіз болған соң ескі тұрағымызға қайта бардық дейді автобус жүргізушілері. Халыққа сап болған адамдарға тиімсіз ғой. Анаққа ол Шымбайға ол екі қап сөңгісімен таксимен жүру халыққа тиімсіз болмаса қарап отыр. Ол ыңғайсыз нәрсе деп. Былайша ойлаған нәрсе десе басқа сыймайтын нәрсе. Көш деп айтып жатыр ғой енді ояққа енді біз енді барғанда ояққа бізге тиімсіз. Ол болса бізге осы тиімді. Пәлен жылдан бері келе жатқан нәрсеміз осы. Мен 2 ай жүрдім ойықта. 2 айда құмда тапқан жоқ. Күнде айқай бізге 5000 тауып ақ білдік. Автобус жүргізушілерінің бірнеше жылдан бері жолаушыларды аудандарға тасып жүрген жері осы. Бұл базардың маңы болған соң автобусқа мінуге де қолайлы дейді жолаушылардың өздері. Біз әр ауылдан келіп қалаға келгенде бізге ыңғайлы автобустың жүретін жолы бізге осы жер ыңғайлы. Ана Шымбай деген көшесін біз білмейміз де кейін қаяқтан деп табатынбыз. Біз енді жасымыз келген адам. Осы жерден жастау кезде де қартайған кезімізде қай кезде де жүріп тұруымызға осы жер ыңғайлы. Ал жеке сапаржайдың басшылығы облыс әкімі Қырымбек Көшербаевтың өзі келіп ашып берген нысанның жұмысының тоқтап тұрғанына қатысты сұхбат беруге келіспеді. Мәселенің шешілуі тек алдағы уақыттың еншісінде деді. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.